Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, достар. Бүгін біздер выживание жалғастыратын боламыз. Достар, сіздер төменде подписаться, қызыл кнопканы басып, лайк басып кетіңіздер. Достар, бүгінгі видеода біз шахтаға баратын боламыз. Достар, менде міне мына жақта алдында тапқан бір күмістерім, ай, күміс деген железаларым бар. Енді содан біз железадан не жасайтын боламыз? Железный кирка жасайтын боламыз. И шахтаға барып золоталар, алмаздар табамыз, көреміз тауып. Ал, достар, сәттілік тілеп қойыңыздар. Шахтаға жола тарттық, шахтаға. Так, былай, былай, жай жайлап, қапыны кетірмей түсеміз, аккуратно, аккуратно түсеміз. О, нормально, достар, уже уголь көріп жатырмын мен. Угольді сындырып алайық. Так, уголь, уголь, жарайды, уголь қатты керек емес бізге, сосын аламыз. Так, енді біз не істейміз? Жан жақтарымызға қарап жүру керек, қарап, қарап қою керек та. Так, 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 не істейміз, достар? Біз енді алмаз табу керек бізге. Төбе жақтарда жоқ па алмаздар? Так, достар, қараймыз, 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 талмаймыз. О, железо, достар! Бісміллә, бісміллә, бәлесінен аулақ кете ғой. Ойбай, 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 не болды, не болды? А, достар, ана жақтан бір дауыстар шығып жатса, білмеймін енді, ренжімеңіздер. Так, енді, так, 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 не істейміз, не істейміз, не істейміз? Біз деген бұл жаққа алмаз табу үшін келдік, құр бос қайтуға емес. Мә, достар, таза екенмін ғой, таза. Достар, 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 лайк басып, арнаға тіркеліп отырыңыздар. Ойбай, ойбай. Достар, ана жақта ит үріп жатыр, өзімен өзі үріп жатыр, үріп жатыр. Білмеймін неге үріп жатқанын, өзінен сұрап келейік қазір деп. Достар, дауыстар шығып жатса, ренжімеңіздер, ит қой. Адам қанша видео түсіретін кезде әдейі үреді ғой, ё-моё, адам нервысын шығарып. Так, железалардың бәрін алып алдық, достар. Енді біздің мақсатымыз алмаз табу. Алмаз, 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 алмаз керек бізге, алмаз табу керек. Мына жаққа барайық қазір, достар, біз. Так, қазір тук тук ту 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 ту. Тупой, таза тупой, таза екенсің ғой, Ерсұлтан. Так, достар, так, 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 ойбай, достар, не істейміз біз? Алмазды қалай табамыз? Алмаз бар ма ана жақта өзі, жоқ па? Мен алмаз че-то көріп тұрған жоқпын, достар. Сіздер көріп тұрсыздар ма? Мен көріп тұрған жоқпын. Так, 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 алмаз, алмаз, алмаз. Так, туф, мына ит. Е-мое, ойбай, кекіріп қойдым. Ема, потолок, достар, алмаз ар жағында бар ма? Ема, достар, алмаз! Ё-моё, алмаз! У, мына жақта да бар екен. Ема, потолок, достар, алмаз таптық бірінші рет. Қалған жақтарда жоқ па? Ё-моё, алмаз, достар! Ё, бүгінгі мақсатымыз орындалды. Ана жақта алмаз көріп тұр, достар. Сіздер көріп тұрсыздар ма? Бағанадан соны таба алмай жүрмін мен. Бір пәле көзіме көрінгендей болды, достар. Кеттік, сол алмазды алуға жол тартайық біз, достар. Ё-моё, достар, алмаз тауып алдық. Потолок көп, потолок, потолок болды ғой, достар. Достар, қазір мен мына тастардың барлығын алып алайын, сосын ары қарай видеоны жалғастырамыз. Достар, міне, тастарды жинап болдық. Енді біз Төбеге көтеріліп бас. Ту, ё-моё, адамның қаны ішті мына, достар. Қанын қаның жерді айтпай ақ қояйын. Так, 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 хоп, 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 секіреміз, хоп. Ё-моё, не паркурщик емеспіз бе біз? Паркур, паркур. А, дос, ё-моё, адам қашып мына кез жауып тастау керек екен, достар. Мына су деген кәдімгідей сарқырама сияқты бізді алып бара жатыр ғой, алып ұзақ сапарға алып кетейін деп жатыр ғой. Өліп қалсақ, өліп қалсақ, достар, мына алмазымыздың бәрі босқа кетеді. Ал жай істейікші, отырып істейікші. Так, достар, сіздер арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Осы отқанда құр отпай, лайк басып, тіркеліп, бізді қолдап отырыңыздар, достар. Сіздерге күн сайын емес енді, 1-2 күн сайын. Ё-моё, достар, көз алдымда алма, ай, алма деппін ғой, алмаз тұр. 1-2 күн сайын сіздерге видео шығарып отырамын, сондықтан еңбекті бағалап, тіркеліп отырыңыздар, достар. Болды, уже мен алмазды таптым, таптым ау сені, жүрегімнің емі, өзіңсіз мүлде жаралы жан едің деп әңгіме айтып кетсем де. Достар, міне, осы жолы, ойба, ё-моё, достар, осы жолы біз төрт алмаз таптық. Енді біз қазір үйімізге оралайық, кеттік. Достар, міне, біз деген үйге келіп жеттік. Әйтеуір дегенде өлуге сәл қалдық қой, ё-моё. Ал енді біз байлықтарымызды қойып қояйық, әрине. Өзім ғой өзім деп мақтап кетсең де. Достар, міне, осы бүгінгі видеода біз шахтаға барып, бір сабақ айтып отқандай болдық қой, железо мен алмаз тауып әкелдік. Достар, осымен видео аяқталды. Сіздермен бірге болған Минера. Давайте.